Алматыда үшінші темір жол вокзалы салынады. Вокзал қаланың Алатау ауданы, мәдениет шағын ауданы маңында бой көтермек. Жаңа темір жол платформасы жүк және жолаушылар ағынының бір бөлігін қайта бағыттауға, қосымша жолаушылар пойыздарын енгізуге мүмкіндік береді. Осылайша қаланың жол инфрақұрылымындағы көлік жүктемесі азаяды. Жоба бұған дейін жарияланған бірқатар құжатта, соның ішінде қаланың 2040 жылға дейінгі бас жоспарында қарастырылған. Бил техника экономикалық негіздемелер жасалып жатыр. Сол жоба анықтайтын болды. Ол жер қанша көлем, қанша болады, қанша қаражат керек, соның бәрі жасалып есептеледі. Одан кейін келесі жылдары сол вокзалдың құрылыс жобасы жасалады. Сол бекітілгеннен құрылыстар басталады.